Bilmeyim, şımıldık jabılgan kezde adette burun bizler kuanuş edik. Ümitker geldi au, meni tañdap keldi ma? Байқаймын сіздер қуанбақ түгілі жабылсын маған келмес екен деп іштеріңізден бір құстанып отырған сияқтысыздар. Я сол ғой Мұхтар деген вообще эмоция жоқ қой Мұхтар. Шабалақ тұрмады ғой бізде. Айтпақшы сіздің тойыңызға мен келе алмай қалдым да. Болды ма айтпақшы тойыңыз өткенде? Болып кетті ғой. Болды. Онда неге отырсың? Былай болды. Жоқ болғанда былай болып қалды короче. Той жасап атамыз короче. Ақша берем дегендердің бәрі ошым дұрыс бермейсің ғой. Мен тойды атмен алып қайттым. Адамдар бәрі. Мәселесінің бақытыңыз ақшада тұр ма? Жарайды, оны уақыты келгенде, мүмкін баян келген кезде талқылармыз. Қазір үміткердің таңдауы кім екенін айта өтейік. Мүмкін қызық па сіздерге, әлде қызық емес па мүмкін. Асылбек, неге өзіңіз айтпайсыз? Жоқ, өздеріңді айтыңдар, өйткені әркім өзін ойлайтын заман ғой, тіпті үйленуге келген кезде. Мөлдір өтірік шын ба білмеймін, маған келді деп қояды өзінше, маған келсінші деп. Білмеймін енді күтуге дайын ба жоқ па, жартыңыз дайын емес сияқтысыздар, сол себепті дайын ер азаматты шақырайық. Ер жігітке келді үміткер. Альмира ханым, кешіріңіз, қош келдіңіздер, сәлеметсіздер. Мен жаңа ер жігіттің секіргенін көзіммен көрдім да. Өмірімде бірінші рет ер жігіттің секіргенін көріп тұрмын да. Енді үйленуге дайын ер азамат қой, сіздер сияқты. Или мен сұрағым келіп тұрған ер жігітті сездіңіз бе әлде? Жоқ, жаңа қасында серік отыр, Альмира Асхатқызы саламатсыз ба, қобалжып қалдық қой кәдімгідей, сізге қарай бұрылып едім. Енді серіктерге айттым жаңа, маған келді ау деймін осы деп, бір жүрегім сезгендей болды да. Содан кейін тура сол жүректің ритмін сезген. Дұрыс қой, адам негізі сіздің айтқаныңыз кәдімгідей қуаныш сыйлады да кәдімгі. Әрине. Содан қалай орнымнан секіріп кеткенімді түсінбей қалдым жалпы. Дұрыс айтасыз. Альмира ханым айта кетейінші, ренжімесе қатысушылар. Альмира дегенді қойыңыздар, Альмира ханым деп сөйлеңіздер, бәрімізге бәрімізді сыйластың бері. Сен Альмира, Альмира дедің екі рет. Альмира ханым деп сөйлеңіз. Былай айтайын, енді сіз менің әкемнің аттасысыз біріншіден. Сол үшін де сізді қатты құрметтеймін негізі. Бірақ әркімнің өзінің еркіне берейік, өйткені әркім өзі сыйласқанды қалай жақсы көреді, солай сыйласын. Сіз егер де Альмира ханым деп мені сонда үлкен дәрежеге қойып тұрсаңыз, мен сізге басымды ем, жақсы көрем ондай адамдарды. Ары қарай өздері біледі, өздері шешеді. Үлкен ер азаматтармен үйленуге келіп отырған үлкен ер азаматтармен азаматшалар ғой, сол себепті тіпті ақыл айтып бір біріңізге осындай кезде керек емес деп ойлаймын. Альмира ханым, жалғастырып кетсеңіз, жаңағы негізі біз сыртта енді редакторсыз ғой, енді сыртта енді сіз жаңағы ақылдасамыз, жаңағы сіз көп сөйлескен кездерде мен кейде бір Альмира деп қоямын ғой енді өзім. Әрине. Әрі енді эфирге айтайын енді қарындасым ретінде айтайын. Енді қазір эфирмен айтайын үшін мен Альмира ханым деп айтамын. Жоқ, болды, ақталудың қажеті жоқ. Айтып отырмын ғой. Сыйласқанның әркім құлы. Біреу сыйлап құрметтесе, біреуі таныс емес адамдар солай сіз деп ханым деп айтып жатады. Онда тұрған ештеңе жоқ. Жоқ, мен Альмира Асхатқызы деп ровно айтыппын ғой ондай. Әкеңіз ровно айтасыз ғой, сіз ровно. Рахмет сізге көп. Олай болса, енді ер жігіттің үйленуге дайын ба, дайын емес па? Бүгін оны кезі келіп қатты байқайтын күні бүгін сәті түсіп отыр деп ойлаймын өзім. Өйткені келген үміткер ерекше, құрметті қатысушылар. Ол қызы тұрмысқа шығуға өте қатты дайын. Білмеймін, барлығы ер азаматтың қолында ғой, үміткер қалай қабылдайды. Ол үміткердің көңілінен жалпы шыға ма, шымылдық ашылғаннан кейін аяқ асты бір үйленуге дайын еместігі есіне түсіп, мүмкін ой деп қайтарып жібере ма, білмеймін ғой. Сол себепті олай болса, сіздер дайын болсаңыздар, ер жігіт дайын болса, үміткерімізді қарсы алайық. Келіңіз. Қош келдіңіз, жайғасыңыз, өте әдемі қыз. Мына кісілердің бәрі қатып қалды ғой кәдімгідей. Ей, ізбасар отыр. Ондай сұлулықты әлі көрген жоқ та, өйткені.
Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Қобалжымай, өзіңізді емін-еркін ұстап, бұл кісілерден қорықпаңыз, керісінше жақын тартыңыз. Ал өзіңізді таныстырыңыз. Есіміңіз? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Есімім Мадина. Мадина. Ақтау қаласының тұрғыны. Ақтау қаласынан келесіз. Керемет. Сұрағым, Ақтаудан арнайы ер жігіт үшін келдіңіз бе деген сұрақ. Иә, жаңа 2 сағат бұрын ұшақтан түстім. Мәссаған. Арнайы ер жігіт үшін. Айтып отырмын ғой, ерекше дегенім сол енді. Сонау Ақтау қаласынан арнайы ер жігіт үшін ұшып келген. Мадина, қош келдіңіз. Ер жігіт, иә, сөзім баяқтамап едім. Неге ер жігіт деген сұрақ қойғым келіп отыр сізге? Жалпы өзімді ер жігіттің талаптарына сай көрдім. Бір жағынан мінезі салмақты, өзін ұстауы, өзін ұстауы керемет. Жақсы, талап қазақилығы. Саймын деп айтып қалдыңыз ғой, ер жігіт, сіздің талаптарыңызды бір еске түсіріп алсақ, өйткені көп болып қалды ана ортада отырғаныңызға, сол себепті Я жаңа орнына секіріп кеткенім бір себебі сол ғой, жалпы біраз отырып қалдық қой мына жерде. Содан кейін бүгін келді деген кезде кәдімгідей орнымыздан секіріп кеткенім түсінбеймін. Сол орныңыздан қозғап Мадина... келдік. Енді сұрақ қойсам, секіретіндей. Талаптарыңыз. Жоқ, сұрақ болғанда досеге қазір. Аха. Досан, бұл эфир, аға. Эфир. Мадина, қош келдіңіз. Қош көрдік. Расымен де қуантарлық жағдай болып тұр. Кәдімгідей 2 сағат бұрын түстім дедіңіз бе самолеттен? Иә. Ақтау дедіңіз, иә? Ақтау батыс. Ақтаудың өзінде ма, қаласында? Қаласында, теңіздің жағасында. Жасым қанша дедіңіз? Сәл есіме қалдым. 23-те. 23-те. Бұрын тұрмыс құру сондай нәрселер болып па еді? Жоқ, болған жоқ. Үйде қаншаусыздар жалпы? Екеуміз. Үлкені, кішісі? Үлкені. Тұрмысқа шығуға дайынмын дейсіз ғой? Иә. Бір тамағыңыз ауырды ма, или дауысыңыз солай жай шыға ма? Қобалжып тұр, менде ұйықтамаған тем более. Оңай емес. Рахмет. Тұрмысқа шығуға болмаса да енді өмір болғаннан кейін бір жігітпен жүріп көру, жарасып көру деген сияқты нәрселер болып тұрады. Онда ара қатынас болды ма? Иә, әрине болды ғой. Қыз болғасын болады ғой енді. Қанша ай бұрын, қанша жыл бұрын болмаса? Осыдан 8 ай бұрын тоқтатылған. Не себептерге байланысты? Себебі қандай? Жеке кездескенде айтарым. Ол кісіге де кесірі тиіп кетпесін деп отырғаным ғой. Үлкен мәселе болып тұр осына ішті? Бар енді. Ас үйге қалай есі жалпы? Өте жақсы. Барлық тағам түрін жасай аласыз ба? Иә. Палауды жақсы дайын деймін. Лағманды да жасай аласыз ба? Сіз үшін болады тырысуға. Жаңа сіз талап туралы айта кеттіңіз ғой, мен мына жақпен сразу танысып кетіппін ғой, қуанғаным соншалық. Талап енді нақтылай кете салайық енді. Талап 21 жастан 25 жасқа дейін болса. Тұрмыста бұрын соңды болмаған. Тұрмыста болмаған, иә. Сіз қыздың өткеніне жалпы қаншалықты қарайсыз? Негіз қатты қараймын. Қатты қарайсыз. Мейлінше тұрмыста болмаған. Баласы жоқ. Кәдімгі. Өзім сияқты. Жақсы, Мадина, ер жігітке барасың ба? Осы жігіт бір саған келеді ау дейтін бір кеңес берген адамдар болды ма сізге? Жалпы мен тек қана өзіммен өзім кеңесем. Ешкімнен ақыл сұрамаймын. Қанша уақыт болды ер жігітті бақылап, немесе эфирді бақылап жүргеніңізге? Эфирде емес, Инстаграмда көріп қалдым бір екі рет. Содан кейін бір ән айтқаны бар осы жерде. Сол жақтары. Және де той саласында жұмыс жасайтыны. Сол жақтар өзімдікімен сәйкес келетін болғасын. Қызғаншақ емессіз ба? Өте. Қызғаншақсыз. Иә. Онда ер жігіт тойға шығу жағы қалай болады? Бірге шығам қасына. Сіз өнерге қатысыңыз бар ма? Ондай әңгіме болмайды негізі, бірге шығам деген. Жалпы өзім ғана шығам, шығатын болсам. Енді қызғаншақтық дегенде қалай енді? Бұл кісімен әлі шымылдық та ашылған жоқ, әлі жарасып көрген жоқпыз. Мүмкін жарасамыз ба, жараспаймыз ба, оны білмеймін. Жоқ енді, менің алдағы жарасып жатқан күннің өзінде ол қызғаныш уақыт өте келе басылады деп ойлаймын жалпы. Мен өзім ровно жүрсем болды емес па? Жақсы. Иә, енді ол сізге байланысты деп ойлаймын. Өнерге қатысыңыз жоқ па? Бірге тойға шығам дегенге қарағанда. Иә, жалпы той саласындамын. Тойға қатысыңыз бар, ән айтасыз, би билейсіз. Келін кіргізу. Салт дәстүрмен келін кіргізесіз. Тіпті керемет, онда ер жігіт бірдей бизнес ашып алсаңыздар да болады. Сіз ән айтып жүресіз,
Ол да ән айтып келін кіргізеді, сіз жігітті кіргізіңіз. Көреміз оны Алла қаласа. Жалпы, ата-анаңыз батасын беріп жіберді ме? Әкем білмейді, енді мамам шетшағасын естіді. Енді жалпы, олар негізінде қатты жеке өміріме араласпайды, өзіме сенеді. Енді нақтылап, негізінде сеніммен, сондай қадаммен келдім ғой. Жарайды, анаңыз қарсы емес, бірақ енді әкенің орны, әкенің тәрбиесі мың мектепте бере алмайды дейді ғой, бәрібір өзіндік бір тәрбиесі болады, өзіндік бір ұстаны болады, үйдің еркегі болғаннан кейін. Ертең күні қызым жалпы осылай-осылай деп қарсылық білдіріп жатса, ондай болып қалмай ма? Сізбен танысып жатса қарсы болмайды деймін, енді әкеме ұқсатып келдім ғой. Негізі иә, қатысушылардың арасынан Асылбек қатты былай айтып жатыр да, микрофон сөйлеп, иә, осындай қыз, күшті қыз деген сияқты, соған қарағанда танитын сияқты. Құрметті көрермен, жарнама, бізде жарнамадан кейін жалпы ер жігіт үйленуге дайын ба? Үйленуге дайын болса, осы қызға үйлене ма? Бүгін жарнамадан кейін көреміз. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Енді бүгінге өзгеріс осы. Бүгін Диананың орнында бүгінге жүргізуші дәл өзім. Ары қарай бүгін ер жігітке үміткер келді. Ер жігіт үйленуге дайын ба, жоқ па деген сұрақ болып жатыр. Жоқ, Альмира ханым неге бүйтіп? Бірінші белгіні көрсетіп алайық. Иә. Белгіні көрсетіп алайық. Екінші белгі бізде бүгін Жандостың қолында сезімінің бары белгілі. Оны Даниярға айтып жатыр деп ойлаймын, енді жарайды. Альмира Асқатқызы. Бір-біріңмен келісіп аласыңдар ғой, маған белгі берген кезде осы. Данияр, білдің ба мысалы, Жандосын сол белгіні көрсететінін білмедің, ә? Өте қызық екен. Альмира Асқатқызы, жаңа сұрағым қоя кетсе. Иә, әрине бұл. Бағанан бері ана қайталап айтып отырсыз ғой, үйленуге дайын ба, дайын емес па? Енді ер жігіт, мен білетін ер жігіт, көрермен білетін ер жігіт, қаншасыншы сезон жалпы отыр? Екінші сезон. Екінші сезон. Сол себептен де еріксіз сұрақ туындайды ғой, үміткер келген кезде ер жігіт жалпы дайын ба, не болып жатыр, әдемі істе келіп жатыр, бойы ұзыны да келіп жатыр, білмеймін енді, жасы үлкені де жасы кішісі де келіп жатыр, қаншалықты неге ұнамайды осы ер жігітке деген сұрақ болады. Жоқ, бес сасық бірдей емес қой, мүмкін біраздың көзіне, сіздің көзіңізше әдемі болып көрінетін шығар, маған әдемі емес болып көрінетін шығар деген сияқты ғой. Сіз түрге қарайтын болып тұрсыз ғой. Мен немді профайлымды бір қайталап шықсаңыздар негізі. Енді мүсініне де қараймын деп айтқан сол жерде, білдім ғой. Салмағына да айтпақшы, салмағыңыз қанша сіздің? Өмірлік жарға ер жігіт ондай мүсін, түрге қарағанда кішкене ішкі жан дүниені реттеп алғаның дұрыс қой. Жоқ, ішкі жан дүниеге де қарайсың ғой. Сондай полный үйлесім мүмкін. Кейін қалады ол түр де, мүсін де. Ішкі жан дүниеге ол, ішкі жан дүниені қалдырмаймыз, ол обязательно ғой. Жақсы, сұрақтарыңызды қоя беріңіз, енді қызық болды. Салмақ деп қалдым ғой, жаңа салмағыңыз қанша, қызық болып тұр маған. Салмағым 58, бойым 1,73 м. Қалай, бола ма? Бойшаңыз екен, бойшаңыз. Бойшаңыз, аха. Қатысушыларға берейін. Амира хан, сұрақ қойсам. Мен айтып кетейінші мына жерде, да? Ер жігіт, сен жасың нешеде осы? 31-де. 31-де, да? Ал бірақ талабың бойынша прям деген 21-ден 25-ке шейін өткені маңызды деп. 31 жасқа шейін сен де, ну, жүрдің ғой енді осы уақытқа шейін бір кішкене. Өзіңе көп алып жатқан жоқсың ба талап қойған кезде? Өз мөлдірдің өзінің стилі сондай ғой, жалпы сөйлеу манерасы, өз ешкім көп алып отқан жоқ. Әрқайсыларыңда жеке-жеке өздеріңде талаптарың бар, дұрыс па? Сол сияқты мен өзімдік талабым. Енді ер жігіт үшін жауап бердіңіз деп айыпқа бұйырмаңыздар, бірақ бұрын соңды ажырасқан ер азаматтар келіп 18-дегі жас қызды іздеп отырған кезде, менің ойымша жақсақ талап, енді әр адам өзі біледі ғой. Мөлдір, сіз жалпы, сіздің де талабыңызда бар ғой, бұрын соңды үйленбеген ер азамат болса тіпті жақсы деген сияқты. Жоқ, менде ондай талабым да жоқ, Альмира ханым. Негізі маған не лажы болса дейді ғой, тағдырлас жан іздеймін де өзіме. Ал бірақ бұрынғы кездескен енді экс жігітім үйленбеген болып, солай болып қалған негізі. Енді бірақ болып қалғанда да адам өзі бір оймен болады ғой, ол сен қабылдап барып жақсы көресің ғой. Мысалы оның 4 баласы бар, сен жақсы көріп тұрсаң ішіңнен ойланасың ғой, ай болмайды ау осы деген сияқты бір. Енді сол себепті оны да ол жолы да өзің таңдайсың да, сол сияқты ғой барлығы. Жоқ, мөлдір айдын айта салайыншы, мөлдір өзінің сөзіне қарсы шығып қалатын жағдайлары жоқ емес ті. Сен тағдырлас жанды іздесең, сен маған келмес едің да.
Ол да бар. Альмира ханым, өте сұлу болып отырсыз, сен мына жерде қош келдіңіз, Мадина. Ержігіт енді былай айта кетейінші енді бір ғой. Сен өзің айтасың, мүсініне қараймын, өткеніне қараймын, барлығы сондай бір кереметтей халде болу керек дейсің да, бірақ сен енді вот, мен сенің өткен даже ара қатынасың жайлы қасы есімде жоқ, енді екі найманғыз айтыр, көңілін қалдырғаны бар, болды. Басқа ештеңе естіген жоқпын да. Дейді, мынандай мәселе жоқ. Әр кек сақтап жүр ма? Жоқ, жоқ, сұрақ. О, басты айтылып кеткен, о, қай бітті ғой. Жоқ, тұрмай енді, мен қасы сен жайлы қасы білмейді екен, қандай ара қатынас сенде болды. Және де енді ер азамат, өзі талап қойған кезде негізі өзі де сондай бір сай болу керек та. Сен өзіңнің болашақ жарыңа не бере аласың? Біраз нәрсе бере аламын ғой. Ол жағын уайымдамасай. Жоқ, конкретно не бере аласың сен өзіңнің болашақ жарыңа? Жоқ, сен не үшін сұрақ қойып отырсың? Саған не үшін мен ол сұрағыңа жауап беремін? Жоқ, ержігіт, мен олай емес. Мен беретін нәрсені беремін, ол жағын Айдана сен уайымдама. Айдана? Жоқ, ержігіт, мынандай мәселе де қара. Мен сені құрметтеймін, сыйлаймын. Мен, например, сенің талап қойып отырсың ғой, мен негізі оны қолдап отырмын. Өйткені сен действительно ешқашан да үйленбеген ер азаматсың ғой, өзіңе в принципе жас қызды таңдасаң да болады. Ол жағын қолдап отырмын. Просто мен саған бір сұрақ қойып отырмын. Сен не бере аласың? Жай ғана болашақ үміткерлерің үшін де даже элементарно. Мадина отыр қазір сені тыңдап. Сен не бере аласың? Мен осындай ер азамат, менің бойымда осындай қасиеттер бар, мынандайым бар, андайым бар. Айт просто. Айт деп мына кәдімгідей приказ берді. Жоқ, приказ емес, жалпы. Сенің сұрағың просто андай бір жөнсіз сұрақ сияқты негізі. Жоқ, Айдана қыз. Жоқ, кім менің сұрағымды жөнсіз деп санап отыр? Менің ойымша. Айдана, мен жөнсіз деп санап отырмын, басқалар жөнді деп санап отыр. Бір-бірлеп сөйлейсіздер ма кішкене эфир мәдениеті деген бар? Айдана енді Айдана, не күтіп отырсыз жалпы ер азаматтан не беру керек сіздің ойыңызша? Ержігіт жауап бере алмай отыр ол сұраққа. Ер азамат ретінде болашақ жарына не бере алады? Жоқ, Альмира ханым, мынандай мәселе да енді, өзі енді 31 жасқа келіп отыр, дұрыс па? Бәрібір де адам айту керек, мен не тұрақты жұмысым бар, мен өз болашақ әйеліме не жейді не киеді дегенді ешбір уайымсыз бере аламын, үйім бар дегенде қай жаққа барып тұратын, келінді апаратын үй бар дегенде сондай бір білмеймін енді. Сен жаңа бір айтып отырсың ғой, ара қатынастарыңды білмейді екенмін деп ше, осы уақытқа дейін осы жерде де ара қатынас құрып көргім да мен ше. Жоқ, былай ғой, айт. Білмейді емес, білесің жалпы. Мен біраз нәрсе бере аламын деп айт. Оның ішінде жаңа сен айтып отқан нәрсе тұрғылықты үй. Иә, алла қаласа тұрғылықты үй Таразда бар. Мен Таразда үйленсем Таразға барып тұрамын деп айтқаным бар, дұрыс па? Үй бар, жұмыс аллаға шүкір бар, тіршілік бар, не қажет басқа? Жоқ, ержігіт, жалпы бұл жерде тек қана мен материалдық жағдайды ғана айтып отқан жоқпын ғой. Мен қорғаныс бере аламын, иә, мен сенімділік бере аламын ертеңгі күнге деген сондайдың барын. А сен сонда мені андай сенімсіз қылып көрерсің ба сонда? Сен жоқ, мен жай ғана сен тағы бір рет нық-нық айта кетсең деген ойым. Көрдің ба сұрағың жөнсіз сен? Жоқ, былай айта кетейінші. Айдана, жөнсіз деп санама. Айдана, құрметті қатысушылар, не бере аласың деген сұрақты бұдан кейін қоймай қойсақ дұрыс болар еді. Сен ар жағында не бере аласың деген андай сөз арта ақыр соны айттың ғой, аяжан материал жағдай не ақыр айтасың ба, соны айт, соны сұрағына жауап ал. Ақтөре ханым, мына жерде мындай мәселе ғой. Ақтөре Айдана, мен айтып кетейінші, кеше мысалға Хамрақұлға үміткер келгенде сіздер де ер азаматтар мына жерде шөп жыла аласың ба, тауыққа жем бере аласың ба деген сұрақ қойдыңдар ғой. Неге біз ер азаматтарға ондай сұрақ қоя алмаймыз? Не бере аласың деген? Мөлдір, тыңдашы өзің, не бере аласың? Сонда не бере аламын деп ойланып қаласың, сөйтіп айтыңдар сендер. Жоқ, Ақтөре, қыз балалары сіздер сияқты құлақпен жақсы көреді. Мысалы, мен сені жақсы көре аламын, болашақ балаларымның анасы ретінде мен сені құрметтей аламын, анамның болашақ келіні ретінде мен сені де анамды қалай жақсы көрсем, сені де солай жақсы көре аламын, қорғап жүрем, уайымдама деген сөздерді күтеді негізі. Ондай сөзді біз любой еркек айта аламыз, құлағына отырып аламыз да ғой, ей жаным күнім, ей бүйтем сөйтем. Отырып алған бір бөлек. Оны бұл айтады, бірақ та бұл түсінбей отыр да не бере алады, не бұл материал жағдай ма, қайсын айтып отыр, түсінбей отыр да. Жоқ, негізі Айдананың меңзегенін түсіндім мен, содан кейін кішкене жауап бергім келген жоқ та, өйткені бір андай. Сен жалпы енді өзің сондай материалдық жағдайға жатып қалған қызсың ғой өзің енді. Жоқ, ержігіт. Көп көздейсің ғой өзің, жағдай ақшасы көбірек болса деген сияқты енді. Ержігіт, мен өйткені өзімнің де жағдайым құдайға шүкір бар, мен де өзіме сондай ер азамат іздеймін, тең теңмен. Соны айтып отырған ғой, соны айтып отырмын. Жоқ, ондай емес негізі. Сіздер осы жерде кей жағдайда қыздар талап қойған кезде өздеріңіз ер азаматтар сондай бізге сұрақ қоясыңдар, ой осындай талапты өліп талып қоясыңдар, а сендер ер азаматқа не бересің дегенде біз сендерге спокойно жауап береміз. Ал тура мына сұрақ сенің тура бір шамыңа тиіп кеткендей болып кетті ғой. Шамыма тиген жоқ, шамыма тисе мен арнайы жауап бермесе едім, жылылық бере аламын. Сен сөз тыңдамайтын болыпсың. Жақсы, ұрсудың қажеті жоқ. Кішкене бір жөнді үйленуге қатысты, үміткерге қатысты сұрақтарды қойсақ, өйткені үміткер келеді жайбарақат өзімен өзі отыр, сіздер мына жақта болар болмас бір тақтар.
Асылбек айдана, ер жігіт сізге. Асылбек деген сияқты едім кеше. Я, негізі Мадина ханым қош келдіңіз. Жалпы мен бір қарағанда Мадинаны. Жоқ, бір қарағанда әншіге ұқсайды екен, бір әнші қыз бар ғой, қолында кішкентай күшігі бар, сол қызға қатты ұқсайды екен. Жалпы қош келдіңіз, қабағымызға гүліп өтсін. Иә, сол. Оның да аты Мадина емес пе? Оның да аты Мадина. Мына қабағымызға гүліп өтсін. Жалпы енді ер жігітті көріп отырсыз, байқайсыз. Жалпы әнші өзіңізде бір өнерге қатысыңыз бар ма әлі? Instagram жүргізесіз бе? Аха, жақсы. Кішкене үміткердің түріне де қарай бермей, сөзіне де мән бере беру керек. Қайырлы күн, Альмира ханым. Майдана, қош келдің. Жоқ, енді жаңағы Айдананың сұрағы, біз барлығымыз логикасын түсіндік негізі. Нені меңзеп отқаны? Жаңағы қорғаныс. Не деп тиіскісі келгені жалпы? Нені, одан кейін бар қорғаныс деп енді басқаша айтып кетті одан ары қарай. Жарайды. Майдандан сұрағым келіп отыр. Сен үшін жігіттің материалдық жағдайы қаншалықты маңызды? Оның машинасы болу керек па? Көлігі или үйі болу керек па? Или ақшасы қанша теңге табу керек деген сияқты. Бір нәрсе бар ма өзі айтатын? Енді ақшасы барлық адамда болады ғой, жас соған келіп тұр уже. Жоқ, сіз жұмыс жасаңыз. Қарайсыз ба, жалпы болашақ ер азаматыңыз айына бір 500 мың тапса екен, немесе көлігі болса екен, бір құрбыларының жанында ұялмай жүретін, көп қой қыздардың логикасы былай ойлай берсең. Немесе қатты бір махаббат болса, ештеңесіне қарамай тек кетем деген де ойыңыз бар ма? Енді мінез сай келіп атса, оған қарамаймын. Қарамайсыз. Иә, себебі өзім табыс жағынан жақсымын, пысықтығым бар. Бәрі әйел адамға байланысты ғой болашақтың өзі. Енді Ақтауға ер жігіт үшін келдім деп айттың ғой бағана Ақтауға ше. Енді таныстық жалғасып жатса, осы Алматыға, то есть келдім деп айттың ғой. Алматыда кіммен бірге тұрып жатсың и қандай тіршілік жасайсың, то есть ары қарай? Жұмысың сенің қай жақта? Жұмысым Алматыда да бар. Осы жақта өзімнің әпке дейді ғой сіздерде, бізде апа дейді. Апамның үйінде болам бұйырса. Альмира ханым, мен қоя кетейінші. Саламатсыз ба? Мадина ханым, өте көрікті, өте әдемі қыз екенсіз. Рахмет. Сізге сұрағым, жиі қысқа киесіз ба негізі? Жалпы киемін. Оған сіздің көзқарасыңыз қалай, ержігіт мырза? Аха, кисе екен деп ертерек айтады деп ойлайсыз ба? Біліп тұрсың ғой сен. Неғып өтірік сұрап отырсың ана жерде? Жоқ, просто ержігіт. Жалап кетесің. Если сен негізі жаңа қарамаймын анау мынау деп енді кішкене қазақи боласың ғой, бірақ енді эфирдің сыртында да байқаймыз ғой, сондай ең бар екен, иә? Жоқ, енді мына жерде отырғаннан кейін жасырудың не қажеті бар? Енді саған ұнайды, көзің түсіп кетеді ғой негізі. Егер де сенің қасыңда кем десе, сен сонда да рұқсат бермейсің ба? Жоқ, сен Санжар андай қылып тастадың да, сен саған бәрі ұнайды ғой деген сияқты. Жоқ, мен өткеннен бері өткенде де бір айтқам ше, мен бір қараған өзің көзің, екінші қараған шайтанның көзі дейді. Мен бір қараймын, болды, одан кейін қарамаймын. Ал өзің көзің қайсы? Альмира ханым. Осы сұрақ жауап кетсем болады ма? Мадина ханым, например, айтып жатсыз ғой, қысқа киім деп, егер ер жігіт сізге барлығы жақсы болып кетіп жатса, ұзын ки деп сондай требование қойса, сіз орындайсыз ба? Әрине. Енді қазір Альмира ханым, мен айтып жіберейін. Мүмкіндік бар кезде. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Бағана енді Айдана сізге сұрап қалды, ер жігіт келесі жолы былай жауап берсең болады. Маған әйел болсаң, махаббат берем, жылылық берсең, үй берем, ұл берсең, күнде гүл берем деп жауап берсең болады негізі. Сол үшін ер жігітке осы нәрсені жаттап алсаң артық болмайды деп ойлаймын. Мадина, қош келдіңіз. Тағы да біздің ер жігітіміз өте мінезді, сондай қазақи жігіт. Соның мінезіне былай төзе алатындай сізде сабырлық бар ма? Өзімді өте сабырлы екенін біліп, осындай мінезін көріп, қадағалап келіп отырмын. Мадина ханым, қош келдіңіз. Енді сіздерде алдағы уақытта жақсы болып жатса, тұрмыс құрып жатсаңыз, сіздерде отбасыларыңызда қалың мал деген неше болатыны шешіліп қойған ба? Немесе әлі де ақылдасасыздар ма? Иә, қалмалыңыз өзіңізді қаншаға бағалайсыз дейді енді. Бізде бір қатысушы болды да, бір қыз қатысушы болды. Өзін Зухраның өзі 5 миллион деп айтып жүрді. Ақботаның өзі 3 миллион деп жүреді. Одан кейін 5 миллион деген ән шығарды деген сияқты ғой. Сіз өзіңізді қаншалықты бағалайсыз? Ол өзімді бағалау дұрыс емес деп ойлаймын. Дұрыс емес. Әрине, оны ата-аналар шешеді. Иә, достыққа қаншалықты беріксіз? Қыз достарыңыз көп пе? Өте көп. Өте көп. Сатып кеткен достарыңыз? Болды. Болды ма? Қазір араласасыз ба сол достарыңызбен? Араласамын. Араласасыз. Қанша ортада біраз мықты әңгіме болса да? Мықты болсаң дұшпаныңмен дос бол дейді ғой. Әрине. Онда сіз мықты. Айнар ханым, осы кезде жалғай кетейінші, қош келдіңіз тағы да. Егер де болашақта барлығы нормальный болса, даже отношенияда иә құрып жатсаңыз, үйленбей, сізге ер жігіт айтса, маған мынау достарың ұнамайды, пожалуйста, араласпай ақ қой десе, сіз сонда да араласасыз ба? Ол мүмкін класстасыңыз болуы мүмкін, балабақшадағы досыңыз мүмкін. Сіз ер жігітіңізге деген сыйластықпен бүткіл достарыңызды ысырып тастайсыз ба? Әлде ары қарай сөйлесіп жүре бересіз бе? Енді
Тұрмысқа шығып атсам, Таразда тұратын болсам, барлық достар мақтауда қалады, сондықтан. А, ержігіт сенің көз қарасын қалай бұл жағдайда? Қалай? Егер де ол сізге айтса, мысалы, ержігіт осындай бір дос құрбың бар еді, араласпай қойшы мен үшін, маған мен оны жақтыртпай, маған ол ұнамайды десе, сен не дейсің сол кезде? Е, мен қыздармен көп араласпаймын негізі, мен жігіт достарым көп. Жалпы, Альмира ханым, жалғастырып кетсем болады ма? Асхатқа көндім десе, Альмира ханым жақсы айта берді. Эфир мәдениеті ғой енді, әрине. Әрине, дұрыс. Альмира ханым, жаңағы қыздар айтып кетіп отыр ғой, жаңағы сіз енді жалпы қысқа кигенге қалай қарайсыз деп, енді қысқа кигенде бір көз қызарлық деген нәрсе болады. Ол енді ер жігіттен өзім қаншалықты қасында жүргендіктен енді мен білемін ол жігітті. Өйткені ер жігіт қысқа қызды көрген күннің өзінде де егер ұнатса, ол үйіпкісін ұзартып алатын жігіт негізінде. Онда демек ер жігіт қысқа киген қыздарға да қарайды деген сөз ғой, иә? Жақсы. Досыңыз айтып отыр, бізді кінәламаңыз енді, біз оны. Қысқа киген қыздар жаман деген нәрсе жоқ. Ешкім өйтіп айтқан жоқ. Жаман емес. Ондай нәрсе жоқ қой. Ондай нәрсе жоқ. Одан ұзын кигеннің бәрі иманды емес деп өздерің айтып отырсыз. Иә. Соң қарама-қарсы вариантын айтып отырсам ғой просто. Дос-дос деп айтып жатырық қой, Мадина ханымға бір сұрағым бар еді осы. Жалпы енді өмірде түрлі ситуациялар болады ғой. Құрбыңызбен бір жігітке ғашық болып қалған моменттер болды ма өміріңізде? Егер ғашық болып қалсаңыз, сіз не істер едіңіз сол кезде? Болған жоқ. Болып қалған жағдайда енді оны таңдау жігіттікі деп ойлаймын. Жігіттікі. Жақсы, өте ойланатын сұрақ екен. Досан мырза, жаңа микрофонды сұрап қатты отыр едіңіз. Сұрақ қоясыз ба? Альмира ханым, сұрай салайыншы. Өте тартымды қыз екенсіз енді. Сіз енді ер жігіт орнынан секіріп тұратындай жағдайда болсын. Ал сізге қойсақ, өзіңіз былай қызғаншақсыз ба былай қатты? Қызғаншақ, жақсы. Басқа сұрағыңыз бар ма тағы? Орнымен ғой. Орнымен, иә. Айта салайыншы осы орайда. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, жігіт таңдайды деп айттыңыз ғой, иә? Егер де дұрыс естідім ғой, иә? Енді ренжімеңіз, қалай адам өзін вариантқа қоюға болады? Жігіт өзі таңдайды. Санжар бүгін өте қатты белсенді, өйткені кеше эфирде болмап еді, сағынып қалды. Жалпы енді қатты жақсы көріп атсақ, енді жақсы көрген адам біраз нәрсеге барады ғой. Иә. Қабат үшін күреседі деген сияқты. Солай күресер едім. Енді ол әрине, егер жігіт жақсы көрмесе, тоқтата саламын, ал егер жақсы көрсе, ары қарай жалғастыруға болады. Альмира ханым, жалпы қойылма қойылмады ма білмеймін. Сіз негізі отбасыңыздан рұқсат сұрап арнайы келдіңіз ғой, иә? Иә. Негізі бар, айта кетейінші енді, Мадина ханым, ер жігітті білесен, тойда жүрген, неде жүрген, енді ер жігітті өзіңді білесің, мен ер жігітті жақсы танимын негізі. Тойда жүріп, қыздардың арасында жүрген кішкене өзі андай, тоқтасай, кішкене андай, нәпсіқасына ерік беріп қоятын жігіт та бұл шығар кішкене. Бұл өзінің сөзі да негізі нәпсіқама ерік беріп қоямын деп бүйтіп айтса, оған қалай қарайсыз? Қазір ораза. Кішкене ұят қой. Жоқ енді өзінің сөзі ғой бұл, әзіл. Енді әзіл болса да ондай әңгімеге ерік бермей ақ қойшы. Дәл ораза айында ғой, маған дейін ерік берген шығар, енді мені көрген екен. Кешірім сұраймын Альмира ханым, иә, барлығынан кешірім сұраймын. Просто иә, сондай кішкене қыздарға қарап қоятыны бар. Соған қалай қарайсың? Балаларым отырып алып, ана жақтан Санжар шықты, сен қысқаны жақсы көресің деп. Яқтан ақыл шығып. Жоқ енді біз білеміз. Демек оның өзі бір шындыққа кішкене жанасып келе жатыр. Ерік беріп қоямын деген сөз мен аузыма Альмира ханым шыққан емес. Енді ақтөре білесің, бекерден бекер әңгімені қозғамайды. Санжарды ол білесің деген сияқты. Сөйлей береді. Енді екеуіне жарайды, сенбей ақ қояйық, бірақ ізбасар сенің досың ғой ер жігіт. Жоқ енді қарасаңшы, мен оны айтып түсіндірдім ғой. Айтып түсіндірдім ғой. Қысқа кигеннің барлығы жаман деген нәрсе. Әрине, онда мойындай салыңыз ештеңе. Иә, онда тәрбиесі бар, онда бір. Жалпы шымылды ғашуға деген көз қарасыңыз қалай? Көргіңіз келіп жатыр ма ана жігіттердің көзі қызығып отырған қызды көргіңіз келіп отыр? Енді орнынан соншамақты секіріп шыққаннан кейін көргім келмей тұр деген нәрсе болмайды. Әрине көреміз. Әрине көреміз, бірақ жарнамадан кейін көретін боламыз. Бізде жарнама. Жарнамадан оралды, құрметті көрермен, ер жігітке әдеттегідей үміткер келді. Шымылдықты ашамыз ба, жоқ па деп жарнамаға кеткен едік. Ер жігіт қатты дайындалып отыр еді. Әттеген жарнама өзіп жіберді. Енді жарнамадан оралғанымыз қазір шымылдық ашқан бір түрлі шығар, сол үшін бір-екі сұрақ алып алайық енді. Альмира ханым, сұрақ
Koya gitsin bol mu? Ya, yeah, yine. Bağına indi yer jigitke osunda sırak koyuldu mu? Endi, negizi, esu işte, birge şıkıp duramız toylarga degen de. Ya, bırak da yer jigitin tarafından birden, jok degen tura bir short kesip aytılgan cevap oldu da. Sosun kendirek janağı Madina, kasısı sonunda bir önerden adamı eken, son aytkanın özünde de yer jigit, a, jok, kuremiz degen de. Yer jigit, nege sende onday bir oy, например, toylarga şıkıp jürgen, sonunda bir jıptar, yerli zayıptılar, öte jaksı janağı bir kursetkişler kursetu atadı var. Неге сен соншалық? Енді әр адамның өзінің таңдауы, вкусы әртүрлі ғой. Мен өзім болашақ жарымның менімен бірге секең-секең кетіп тойға шығып жүргенін қаламаймын. Әлмира ханым. Серік мырза. Мадина ханым, қош келдіңіз. Сұрағымнан да ата-енеңмен тұруға дайынсың ба? Болмаса жаңағы жұмыс істеп Алматы қаласында тұрасыздар ма? Ата-енеммен тұрамын. Осы орайда тағы бір сұрақ қойып кетейін, шымылдық ашылмай тұрып. Тағы да қош келдіңіз. Енді өте әдемісіз ғой мына жерде. Асхаттан бастап бәрі таң қалып отыр ғой сізге. Және де ержігіттің бір сөзі есімде де, әлде қателеспесем, жарты шапалақ берем деген. Негізі сіз оған көз қарасыңыз қалай? Жай ғана жарты шапалақ, полный емес. Енді қолымызға бере бермейтін шығар, себептер болмаса өзім тыныш жүрсем. О, өте-өте орынды айтасыз. Бірақ сіз қарсы емессіз, иә? Қалайсың да? Мен де бір сұрақ енді Санжар сіздің түсіңізде полный шапалақ пен жарты шапалақтың айырмасы не? Оны мен былай көремін да, мысалы, жарты шапалақ деген бір нұқып қатты итеріп жіберуші, а полный шапалақ деген прям ұрған. Иә, ұрғаны. Өйткені кейде болады ғой. Алдында енді ренжімеңіз, иә, Серік мырза. Осындай жерде бір тақырып болды ғой. Жәмилә де ортаға шығып, мен итеріп жіберіп, түртіп жіберіп, мен оны просто былай обобщенно айтып отырмын да, жарты шапалақ деп. Оның өзі не полный ұрғанға жатады. Соған мен сізге айтып отырғаным ғой сұрақты. Сіз өзіңізші болашақ жарыңызға жарты шапалақ дейсіз? Жоқ, өйткені біреудің аялап отырған қызын мен өйтіп қол көтеруге никак келіспеймін. Жоқ, енді осы орайда толықтырып айта кетесің ғой, жарты шапалақ деген сияқты нәрсе, иә, өте орынды айтып отырсың. Эфирді жи қайталап көретін жігіт екен көрініп отыр негізі. Жаттап алыпты кәдімгідей. Ол қалай? Мысалға осы жерде отырған кейбір жігіттер құптайды деп ойлаймын. Бір мінезді қайта-қайта көрсетіп, бағынбаушылық көрсетіп, болмаса анаңа қарсы шығып, болмаса бір үйленгеннен кейін кейбір қыздардың маскасы ашылып кетіп жатады ғой. Альмира ханым, енді былай оға дейін сіз деп күшті болып жүреді да, ана одан кейін үйленгеннен кейін бір жаймен қол көтеретін сияқтысыз. Ондай бір өзіңізді ұстай алмай, иә, сонда. Жоқ, енді бүйтіп жұдырықтап тұрып көк ала қылып сабалау деген әңгіме жоқ менде. Жарты шапалақ жарайды. Жарты шапалақ деген былай ғой, оны былай деп түсіндіріп берейін сізге. Былай енді қаттанып бір ай деп кейіп сыздап етіп отырса, ей деп ұстап аласың да, бұл қойсайшы болды деген сияқты ғой. Сосын ол ей деп тоқтата аламысың, нормально болып қалады. Енді мен өзім негізі тоқтата аламын деп ойлаймын негізі. Альмира ханым, мен айтып кетейінші. Тағы ер жігіттің ойымен келісетін жігіттерді шымылдық ашылғаннан кейін білсек. Сүйтейік. Онда шымылдық ашылсын. I love you, bye bye. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Қалайсың болды? Рахмет жаным. Ер жігіт не болды? О деп атыр едің. Е, армандар орындалмайды ә кейде. Бәлкім орындалды. Ер жігіт. Ер жігіт. Жоқ, негізі актеры дұрыс айтады. Шымылдық ашылып атқан кезде айта салайыншы, я о деп жатты ғой енді таң қалып. Потом уже Ақботан көрген кезде а деді сосын. А, жақсы, өте күлкілі. Ал ер жігіт настроенің нәскиге түсіп қалды ғой деймін. Мадина кетті ғой. Альмира ханым бір
tük өтпейтін бір сөз. Неге күліп отырсыздар? Сіздер түсінген жоқпын мен. Жақсы, енді тиіспей ақ қояйық. Жаңадан келген қатысушы кеше ғана Досанның сөздері күлкілі болып жатты да, енді бүгін аяқ асты күлкілі емес болып қалған өте қызық екен. Жарайды, ер жігіт. Екі орынды неғып тұрсы, бағынан берсін да арғы орынды тұттың бұсында. Иә, жанында отырды. Бұл таныстық қалай болады екен жалпы? Қош келдің Ақбота. Қош көрдік, партаңыз амандасып қояйын. Сәлем жасып қояйын. Енді сұрақты қоя берейік, неге ер жігіт деген сұрақ? Неге ер жігіт емес? Мәссаған. Енді Нұржамал екеуіңізді табыстырып, жақсылық жасаған екен, енді арты махаббатқа ұласадау деп келіп отырсың ба, әлде қалай? Әлде екеуіңіз эфир сыртында, Инстаграмда сөйлестіңіздер ма? Нұржамал екеуімізді танысты, там табыстырды. Табыстырды? Ондай табыстырғанын көрген жоқпын. А табыстырғысы келді. Может быть, да. Одан кейін сіз телефон арқылы хабарласқан кезде менің ренішім жоқ, кешірдім, бәрін ұмыттым. Ер жігіт те дәл солай деген сияқты. Я эфирге хабарласқанда мен айттым, өз ойымды, өз пікірімді айтқан болатын. Бұл тараптан да өзінің пікірі болды ғой негізі, да? А енді келіп отқан әркім өз жолымен кетті ғой. Неге келмеске? Адам өзін бағын сынауға болады ғой. Дұрыс. Оларға бақыт тілей отырып өзім ер жігітке келдім дейсіз ғой. Енді бақытты болса бақытты болар, той болса арты той болар. Мен енді араласпаймын, енді шаруам жоқ ол жақта. Дұрыс. Екеуіңіздің тойларыңыз бәлкім қатар болып кетуі мүмкін. Бір сұрақ қойып кетсем, Алмира ханым, жалпы Ақбота қош келдің, я, бәрімізді таң қалдырды негізі басына кіріп келгенде. Жалпы негізі сен осы жақта бір әжептор қатысушы болып жүрдің де, аяғастан жоғалып кеттің да? Аяғастан жоғалып кеттің де, содан кейін бір историяңда байқадық сен. Жігіт тауып алдың ба? Не істедің сол кезде? Не болып кетті сол жағдай? Мен официально жігітім деп салған бір пост немесе сторис көрдің ба? Жоқ, жалпы сондай бір интрига болды ғой сенің Инстаграмда біз байқасақ. Ол ешқандай интрига емес, барлықтары білетін шығар. Мен қасымда достарым, дос-жараларым өте көп та. Досым көп, Аллаға шүкір. Солармен бірге демалысқа кеткен уақытта салынған видео, мысалы, қасыңда жүрген қыз. Жоқ, жалпы негізі ер жігітке деген симпатия, сезім бар ма сен, или әдейі ерегісіп келдің? Бар болғансың, келіп тұрмын. Құрметті қатысушылар, бірінші ер жігіттің ойын білейік, сезімін білейік, жалпы шымылдық ашылған кездегі Ақботаны көрген кезде қалай, жалпы не ойлап отырсыз? Ішкі сезіміңіз не деп жатыр? Бұл қыз не үшін келді деген сұрақ па, әлде оның жауабын тауып алдыңыз ба? Өте орынды айттыңыз. Негізі ондай сұрақтардың барлығы мазалады. Енді бір шымылдық ашылсасымен мен ана қызға қарап қалыппын да, бүйтіп бойым бірде жетпіс төрт деген, бойына қарап тұрып көрмей қалыппын да, неяқта тұрған. Сосын барып көргеннен кейін енді бір ұйқым келіп отқан негізі меніңше. Ұйқым ашылып кетті деп айтсам болады. Ұйқыңыз келіп отырды. Аха. Жақсы. Бірақ үміткер қабылдауға шыққан кезде секіріп шығып едіңіз, ұйқыңыздан тұрдыңыз ба? Жоқ, жалпы айтқым келген нәрсе шаршап отқам негізі кішкене. Yeah. Yeah, сол шаршаңқылықтан. Бір айта кетейік, құрметті көрермен, бұрынғы қатысушы Сержан бауырымыз, Сержан ағамыз бүгін кеше кешкісін түнде әкесінен айырылып қалған еді. Қайғырып көңіл айтамыз. Қайғыңа ортақпыз, Сержан, отбасыңа барлығына сабыр тілеймін. Сол жағдайдан кеше түнде барғаннан Есік қаласына ер жігіт бүгін арна эфир үшін өзгеріске толы эфир дегеннен соң жауапкершілік алған соң ер жігіт үміткер келетінін білмеді. Тек қана өзгеріс не болады екен. Бұл да бір үлкен жауапкершілік негізі қатысушылардың эфирға осылай 100% басынан бастап қатысуының өзі қандай жағдай болмасын. Бастысы жанында жүріп көмектесіп келді. Сол себепті түнімен ұйықтамаған адам бір шетінен шаршаңқы да шығар. Бірақ күтпеген жерден осылай саған үміткер келді, үміткер емес, Ақбота келіп отыр күтпеген жерден. Жалпы ары қарайғы жоспарын ер жігіт, Ақбота мен сен болашақты елестете аласың ба? Ондай нәрсе ойластырып көрген жоқпын әлі қазір менше. Просто Ақботаға сұрақ қойын деген менде дәл осы жерде бірге қатысып отқан кезде түрлі мәселелер болды. Жарайды, ол шешілуіне шешілді ғой жаңағыдай. Нұржамал себепкер болғысы келіп жаңағыдай кездестіргісі келді үшеуміз деген сияқты, бірақ кездесе алмай қалдық. Бірақ сонда да связьға шығып телефонмен бір бірімізге деген ренішіміз жоқ екен, осы ораза айында кішкене кешіріммен қарайық бір бірімізге деген сияқты шешілгендей болды ғой жалпы енді. Лично мен тарапымнан ешқандай реніш жоқ, барлығын ұмыттым, кекте жоқ. Бірақ андай бір қалай деп айтсам, бір іште бір ыңғайсыздық, иә, адамға қараған кезде сол сәтте есіңе түсіп сәл бір жылымай қаласың ба, сондай бірдеңе бар сияқты да. Ақбота, енді бұл сұрақты қойғаныма ренжімессің. Демек сіз сол Нұржамалмен ер жігіт
бұрынғы кезде жұп болып жүрген кезде жұп болмай тұрып, Нұржамал келген күннің ертесі сіз ержігітке шатаспасам торт, иә, тәтті сыйлаған едіңіз, тәтті бәліш сыйлаған едіңіз. Сол осы бір ұнатудың енді белгісі болды ма, қалай болды? Иә, ол кезде пранк деп айтты ғой, бірақ қазір нақты соны өте күшті сұрақ қойдыңыз негізі. Иә, енді дәлел болды ма дегенім ғой қазір. Негізі былай болды да. Мысалға осы жерде біз қатысып отырдық. Нұржамал келмес бұрын отырдық. Мен ол кезде бір келгеніме бір аптада, бір жарым аптада болған еді. Сонымен қатысушылар арасында бір ерекше көзге түскен адам болады ғой. Оның қандай адам екен деген сияқты интерес қуалайды адамның артынан да. Сол кезде осы ержігітті бүйтіп интерес қуалап жүргенде маған аяқ астынан Нұрка өзі связьға шығып, осылай сендерде жігіт бар екен, осыған келсем қалай болады, бағам сынап көрейін деді. Мен сол кезде не айтарымды білмедім да, адам тіл байланып қалады ғой. Мен өзім мош көрем деген сияқты да ой болғандықтан мен құрбымнан асып кете алмадым. Негізі шындығы сондай болған. Келсең кел дедің енді. Келсең кел, көрсең көр дедім. Бір жағынан ойладым, қыз баласы болып бірінші қадам жасамай қояйыншы деген сияқты ойлар болды түрлі. Бір шетінен осы сөзге кішкене сеніңкірмей қалатын сәттер бар да. Осы жерде жүргенде енді жарнама уақытсыз болып қалады, болмаса енді за кулиса кейде сөйлесіп қаламыз ғой енді. Ол кезде бір отношение жаман емес, жақсы сәлем үзу, кәдімгідей өнер жайлы әңгімелесіп, қандай ән жазып жатсың деген сияқты творчестволық бір әңгімелер айтып сөйтіп жүретінбіз да. Оған дейін. Сол кезде сұраған кезде бір қалжыңдап қаласың ғой енді, сен маған ниеттеніп жүрген жоқсың ба деген сияқты. Сол кезде бір өзінің айтқаны бар еді да, уайымдама, сен менің вкусымдағы жігіт емессің деп. Оған қалай деп жауап бересің? Енді нагло біреу келіп сенен сұраса, любой адам жоқ дейді ғой, қыз балаларда ол защитная реакция ғой. Альмира ханым, айта кетейінші осы тұста. Демек, Ақбота, құрбыңызбен сол кездегі жауласуыңыздың себебі, тікелей ер жігітпен ары қарай дұшпан болып кетуіңіздің нақты себебі осы ма? Бір жағынан осы да болуы мүмкін, бір жағынан адам былай сырт көзден біледі ғой, екі жақтың да ойын тарабын, будущий жоқ деген білдім да мен, сол себепті осылай айттым. Егер будущий болса, ол любой қиындық болсын, апат болсын, мына жақта бір бәле қопарылып жатса да, ол до конца болатын нәрсе болатын еді. Мен бірақ қыз баласы ретінде сізге қатты таң қалып та отырмын. Бір шетінен не деген батыр қыз деп қарап отырмын да, өйткені тіптен білесіздер қатысушылар, үміткер болып келу қыз баласына өте үлкен жауапкершілік, және де ол үлкен абыройыңды сақтап қалу енді қиын негізі қыз баласына, сол себепті мен Ақботаға жарайсың деген келеді. Енді қатысушылар, сіздер білесіздер, бұл екі кісінің қандай бір жағдайдан өтті, қандай бір сынақтардан өтті, мысалы, соған қарай кішкене бір болашақ туралы сұрақтар қойсаңыздар. Ақбота, привет, қош келдің. Қош көрдім. Енді талай нәрсе болды, барлығы бітті ғой енді. Вообще ержігітке осы келетініңді қашан түсіндің, что ержігітті әлі де ұнататыныңды, или бір шешім қабылдадың қашан? Негізі етіп адам ойланбайды ғой. Бір мен уақытын күттім, не болса да уақытын күттім. Қазір мысаға мен бір апта бұрын келуіме болатын еді, екі апта бұрын келуіме болатын еді, ортада екі адамның көңіл күйін бұзғым келген жоқ. Сол себеппен осы уақытты күттім, осы уақыт келді. Олар жоқ кезде кішкене көріп алайын. Емін еркін. Олар келген кезде кетіп қаласың ба, не істейсің? Әлде ер жігіт алып шығып кетесің ба? Жоқ. Жақсы сұрақ. Альмира ханым, қойып кете салайыншы осы турада. Сәлем, Бота, қош келдің. Қош көрдік. Негізі бір шындықты айта кетейін. Осы Ботамен кім ер жігіт ұрысып жүрді ғой. Сол кезде ер жігітке бір үміткер келген кезде, Бота, мен сені білесің ба, бір өтініш жасадың ғой бір, мен апарып тасташы деп. Сол кезде үй жағына бір үш сағаттай бардық. Сол кезде шын сезімін айтты да, мен ер жігітке негізі симпатиям бар. Ешкімге Бота айтты былай, типа симпатиям бар, ондай келген үміткерде қызғаныш бар деген сияқты айтты. Мен сол кезде сұрадым, мен сен өтірік айтып жатсың ба, шын Әл-Фарабидің бойында кетіп барады ма, дұрыс қой? Сол кезде Бота бүйтіп тұрды да көзіме қарады. Ұнағаннан кейін айтып жатырмын да деп солай айтты. Енді шын келіп отқан сияқты мен өзім. Жоқ, асекең өзіңе сұрақ та, иә, жаңа айтып жатсың ғой, келісім бөлшектер болды талай осы жерде отқан кезде. Сол кезде не қылып айтпадың? Сол сәтте не қылып айтпадың? Ол саған қай жағынан көмектесер еді ол сұрақ, ол пікір? Жалпы енді біліп жүр үшін деп отқаным ғой. Қазір сен білдіртіп айтып отырсың да, білу мақсатында. Ержігіт мырза, мен сізге былай айтайын да, ол кезде екеуің араларыңда кішкене болып жүрді, бірақ Бота айтты. Менде
ана как раз Нурка мен не болып жүр ғой сол кезде менде қызғаныш сезім бар менде бар деген секілді айтты енді қарындасым ғой сол айттың ғой бота сөйтіп бит маған былай қараттағына шын мен мындай бар деді да былай сөйтіп сенмен күресіп жүрді мысалы жо енді мына жерде асеке жаңағы ер жігіттің айтып жатқан сөзі мынандай былай мынандай болып тұр ғой просто неге сондай кезде осы сөзіңді айтпадың мен сол кезде может бір түсінетін едім ғой мынандай жаңағы сөзге келіспеушілік хайвайдың барлығы осы қызғаныштан бір ұнатудан болып жатқан нәрсені сол кезде түсінетін едім ғой деп тұр да если сол нәрсені білген кезде неге сол нәрсені сол кезде айтпадың деп енді мына жерде бота қош келіп жатсың бірақ мына арақатынас бір сезім махаббат болады деген нәрсеге мен сенбей тұрмын бір нәрсе бір жетіспей тұр мына жерде бір өтірік болып тұрған сияқты мынау шын мәнісінде соны жалға жіберсем бола ма мен хамо қызғадым сіз сөйлеп отыр жоқ жоқ қызғанып отқан жоқпын енді Альмир ханым жалпы жалғастырып кетсем болады ма менің өтініш негізі мынандай да Альмир ханым кезінде мен жаңадан қатысып шығып келдім өйткені бота мен толық танымаймын ғой өйткені көрген емеспін араласқан емеспін бірақ сол кездегі эфирлермен бір үзіп үзіп көрген кездерімде бір қызғаныш сезімін андай бір злость ма қалай қастандық ретінде жеткізу деген қандай мағына мысалы жігіт саған ұнап тұр сол кезден бері ұнап жүрді соны бір өзіңе бір көзқарасыңды бір жақсы көрген бір ұнатқан сезіміңді бір былай білдіртпей сондай бір сен бір агрессиямен бір жылап білдіртіп өзіңе бір көптеген жаңағы бір айтпайтын сөздер айтып солай бір ғашықтық сезімін білдірген сияқтысың сол ер жігітке ұнамаған негізінде жалпы қазіргі ер жігіттің ойын мен түсініп отырмын мен примерно қазір енді сен бір осындай бір осыны ғашықтық сезіммен келіп отқаныңды енді білмеймін дальше енді ер жігіт өзі не шешетінін енді мен жалғастырып кетейін мына жерде Альмира ханым бота саған мынандай сұрақ сол бастан бас негізі ер жігіт ұнаттың деп жатсың иә ер жігіт ұнаттың ер жігіт мына жерде енді ара қатынас болды жаңағыдай ғашық болды екеуіне махаббат болады да бірақ сондай бір случайлар жасадың жаңағыдай ер жігітті қинап жаңағы өзі қиналды ғой сол кезде көрдің сенде қандай ощущение болды сен өзің ұнатып тұрған ер азамат мынандай жерде қиналып жатқан кезде сенде қалай сезім қалай болды в общем ләззат сезімінде болдың ба деп тұр ғой саған қара да хамо бұл жерде ер жігіт қана қинаған жоқ мен жақтан да жаман нәрселер болды ғой мен бұл кісіні ойлаймын ба өзімді ойлаймын ба мен қыз баласымын менде бұл жерде қандай ситуацияда отырғанымды барлықтары көрді мысалға үшеуміз де қиналдық дейсің ғой иә Альмир ханым ақбота саған Хамрақұл бір жақсы сұрақ қойды саған сенбеймін өтірік сияқты келгенің әрине көрерменнің де ішінде сондай сұрақ бары анық қатысушылардың жартысында да сондай сұрақ бары анық жалпы қалай жауап бересің осы сұрақтарға мен негізі өзің іштей білесің ғой ненің не екенін қайда келіп отырғаныңды кімге келіп отырғаныңды болашағыңды кішкене ойша болсын жоспарлап келдің бірақ ары қарай жалпы осы сұрақтарға қалай жауап береді біз жарнамадан кейін көрейік ақбота дайындалып алыңыз жарнамадан оралдық жарнамаға дейін шымылдықты ашып ер жігіт өзінің кереметтей үміткерін қарсы алған еді екеуі керемет әңгіме болып жатқан еді ары қарай жалғастырсаңыз ер жігіт андай астарлы күшті сөйлейсіз аға сіз аға керемет деп аға сондай ғой енді болып тұрады енді ондай жалпы соңғы естіген мәліметтер бойынша шымкентке көшіп кеттің дедің иә қайтып көшіп келдің ба негізі шымкентке көшіп кеткен болатынмын бірақ шымкенттен ақтау қаласына қазір ақтау жұмыс бабымен қазір қайтып келдің ба сонда енді қала арасында жүре беремін да сол жұмыс солай болып тұр екеуі жаман емес жақсы тіл табысып кететін сияқты енді жақсы ақ сөйлесіп тұр ақбота қош келдің кешіріңіздерші бірақ мен мүлдем сеніп отырған жоқпын ақботаға иә айтпақшы жарнамаға дейін сондай бір керемет сұрақ қойған өйткені бұл кісіні біз көптен бақылаймыз сен әлеуметтік желіде өте белсендісің қазір соңғы кезде көрінбей кеттің мақсатың басқаша сияқты келіп тұрған мына жерге өйткені мына жерде эфирді сағынып көрермендер де қазір сенің енді жағдайың білмеймін қалай екен бірақ та менің мүлдем сеніп отқаным жоқ өйткені от любви до ненависти один шаг деген бар но от ненависти до любви білмеймін ол қалай болады екен Альмир ханым жауап берсін енді сұрақ қойды ғой сенбеймін емес бірнеше да айтып жатыр ғой инстаграмда өте белсенді еді қазір жоқ болып кетті мен қашан жоқ болып кеттім соған жауап беріңізші
Мен көрінгім келсе, мен шаш бойған өзі да көріну да. Мысалға да, бұлай шайнап айтқанда. Мен мына жерге ондай бірдеңе іздеп келетін болсам, сразу қатысушының орнына отыратын едім. Бұл жерге кеп, ер азаматқа өзім бірінші шақ жасамайтын едім. Жоқ, Ақбота Жамсын сіңілім, осындай саған жақсы да, осылай сөйлеп, сондай сағынып қалдың да сен. Мысалы, өзің жалғыз неде Инстаграмда сөйлемейсің, осылай халық керек саған, халық көрігілік, соны айтып отырмай саған. Мен өмірде қандаймын? Инстаграмда да сондаймын негізі. Ашық шындықта мен қатысушыларын біраз білет шығар. Бетке сөйлеймін, тік сөйлеймін, дөрек сөйлеймін. Бұл менің қанымда бар нәрсе да. Ақбота негізі бар ғой, я сенің қаныңда ондай нәрсе бар. Қош келдің. Я негізі Ақбота мен сені әрдайым ондай сүнде бір шынайы, всегда эмоциясы бетінде тұратын, сондай тік сөйлейтін адамдардың қатарында деп ойлағанмын негізі. Бірақ бүгінгі істеп отқан іс-әрекетімді мен түсініп отқан жоқпын негізінен. Өйткені осыған дейін ер жігітке деген сондай бір сенің заң ішіндегі өшің сондай бір шынайы болды да, ол қайда кетті? Мен сенбеймін то, что оның астында махаббат болғанына деген ше. Жаңа жарнамада бет сүйісіп келіп, ойбай деп құшақтасып амандасып отыр едім. Мен ер жігіт, егер де сен байқамасаң, мен кез келген келген адамға барып ең бірінші болып амандасамын. Ол тек қана сыйластықтың белгісі. Менің тәрбиемнің мен. Жоқ, енді мынау сөзің сенің ондай бір сыйлап отқан адамның әңгімесіне келмейді де сенікі просто. Сәлем красотка дедім, болды. Одан артық мен не деп айттым? Ір жігіт дегенде білмейсің, ір жігіт деп қояшы, ір жігіт. Сондықтан да болды. Атақ ол тек қана тәрбие. Құрметті қатысушылар, иә, кішкене араларыңызда сөзді тоқтатайықшы, өйткені қатты шулап кетіп жатырсыз. Ортаға қатысты сұрақтарыңыз болса. Негізі Ақбота, жалпы сіздің келгеніңізді Нурка досыңыз біледі ма, жалпы осы жаққа келгеніңізді? Ей, сосын ер жігітке сезіміңіздің бар екенін біле ме ол? Ана ұрысқаннан кейін айттыңыз ба оған? Мен негізі мен ер жігітке сезім болған деген сияқты әңгіме. Алло, Нурка, сен Дубайдасың ба? Аха, мен ертең ер жігітке бара жатырмын деп айттыңыз ба дейді сізге? Жоқ, жалпы оның алдында ескертіп бір әңгімелердің арасында араласастыру ғой, жақсы. Жоқ, жоқ, жоқ. А, анаңыз біледі ме жалпы негізі? Анам? Анаңыз? Біледі, әрине. Анаңызға айттыңыз. Асылбек, енді бұл орынсыз сияқты, енді рұқсат сұрадым ба деген сияқты. Мен айтқым келетіні бір нәрсе емес. Кім Индира ханым, сіз түсінген жоқсыз, просто ескертіп айтты ма деген әңгіме ол рұқсат. Жарайды, жақсы, мейлі, сенікі ақ дұрыс болсын. Альмира ханым, мен бірдеңкені айтып жіберейінші. Бұрын бізде Ақбота қатысушы болып жүрген кезде шыныменен біздің Ақбота негізі тік сөйлейтін мінезі бар қыз. Бірақ әр ер азаматқа қолын ұстатып еркелеткізуге рұқсат беретін қыздардың бірі емес. Сол үшін мен Ақботаның тек бір жымиғаның тек ер жігіт қараған кезде ғана байқайтынмын. Ол рас, ол шынымен сол кезде бар нәрсе, мен оны өтірік айтып отқан жоқпын. Сол үшін бүгін келген кезде шыныменен қуанып отырмын, рас айтам. Ақбота сондай батылдық жинап бүгін ер жігітке и жаңа ер жігіттің де жанына барып айтып жатырмын, негізі Ақбота сізге шынайы келді деп. Сол үшін бар ренішті ысырып тастасаңыз, ер жігіт бар нәрсені ұмытып жаңадан парақшадан бастасаң екен өміріңді. Жоқ, мен тағы да қайталап айтамын, ешқандай реніш жоқ. Ол кек сақтап жүретін адам емеспін мен. Мүмкін сыртынан сөйтіп қарағанда суық болмаса бір жаңағыдай қысық, сондай бір нашар адам сияқты болып көрінетін сияқты негізі. Көрермендер де жазып жатады да жалпы негізі, өте нашар жігітсің деген сияқты. Е, мейлі ғой, қаншама адам бар, соншама мнение бар, соншама ой бар дегендей, ешкім сөз қатты біреудің ойымен, біреудің сөзімен жүрмеймін. Просто қатысушылардың тарапынан қойылып отқан сұрақтың төңірегі менің де ой санамда тұрды. Бір мін іздеп, болмаса бір прикол ұстап, болмаса бір әшім бір көрінші осын не істейді екен деген сияқты қылып мақсатпен келген жоқсың ба деген сұрақ менде болып тұр. Мен ондай мақсатта келетін болсам, осындай дүйім жұрттың алдына шықпай Инстаграмнан ақ тексеретін едім. Бірақ осы орайда айтып жіберейінші, Ақбота, қош келдің. Негізі сол алдыңғы бір эфирларда сен ортаға шыққан кезде саған сұрақ қойылған болатын, негізі ұнай ма деген сияқты. Сен тыпыршыттап жауап жөндеп бермегенсің менің жаңағы көзқарасым бойынша. Және де мен ойлап отырмын, қазір Ақботаға үйтіп қатты былай давка жасаудың қажеті жоқ. Ол бүгін сезімін міне айтуға келді деген мен сенімдемін. И және де ол сол үшін келіп отыр, басқа нәрсе үшін емес. Ол менің ғана, конечно, көзқарасым. Так что қатысушылар, жабылмай ақ қойыңыздар олай. Жандос, ойланып кетіпсіз ғой, бір маңызды сұрақ қоятын. Альмира ханым, мен қойсам болады ма? Ақбота, саламатсыз ба? Қазір айта салайыншы. Енді сіз айтып жатырсыз ғой, мен сезім шынайы ұнатамын деп. Негізі ер жігіт сұрақ саған, негізі сенің типажыңда қыздар қандай? Қазір негізі Ақбота чересчур қатты қазақи сияқты да, сені көрсек бір байсалды қазақи бала сияқтысың. Негізі типаж бойынша негізі Ақбота келеді ма? Слишком қазақи сияқты дедің ба? Не дедің Ақбота туралы? Қайта айтып жіберші қайтадан. Жоқ, наоборот, чересчур андай городская сияқты да. Сөйтіп айтсаш, қаланың қызы сияқты деп. Сен қазақи сияқтысың дедің да, одан кейін ер жігітке қазақи сияқтысың деп өзіне қайтадан айттың.
Акбота, кандай кызсың сен? Казакый кызсың ба? Каланын кызсың ба? Жандос айткандай. Өмүрдүн агы менен жүрөтүн кызмын. Заман кандай? Казактын карапайым кара домалак кызы. Салт дастыр, онун баары канымызда бар нерсе, ону битип ысырып да кое албайбыз. Ал ата-бабадан, акешиден. Жөн негиз бул жерде ше. Ону колдонабыз. Негизи Жандостун сурагынын тока тери, сен ер жигиттин казакыйлык салт-дастүрлөрүнө өзүнө койгон принциптарына сай келе аласың ба болашакта дейди. Багына аласың ба? Бер карабайт бирок. Аны, аны. Енді оңсүктің қызы болғансың, бұл да оңсүктің баласы, тіл табысы оңай деп ойлаймын негізі. Және вообще негізі сұрақ мынандай тұрған, ер жігіт сен типажыңда қыз осы ма? Жоқ, бағана айттыңыз ғой, мүсін дедіңіз ба, түр дедіңіз ба, сол жағын сұрап жатыр. Енді қызда баршылық қой, енді көрініп тұр ғой, енді бой десе бойы бар жалпы. Қалай бар солай айтайын сразу, иә? Ну енді былай келет негіз. Келет. Яна ханым, мен мына жерде сұрақ қоя кетейінші, бір мен негізі бағана ботан түсінбей отырдым, мен ер жігітті түсінбей отырмын. В общем, не болып отқан түсініп отқан жоқпын шыны керек. Не навис деген бір-біреуге деген кадың мына жерде айтқан, бота отырсам мен кетем, болмаса ол кетсін деген сөздерің бар. Қайға кетіп қалды негізі? Қазір мына жерде кадымға уже вкусында қызға ұқсап барады. Жалпы не болып отыр өзі? Қайда кетіп қалды болғанда, кешіріммен бірге кетіп қалды ғой барлығы. Кешірдік. Жоқ, мен мына жерде тағы да ботаға мынандай сұрақ қояйыншы. Бота, негізі сен келерде сенде қандай не болды? Мысалы мен қазір ер жігітке барам, ол қабылдай ма, қабылдамай ма? Әлде тура қазір осындайды сөйлеп отыра ма деп ойладың ба негізінде? Мен өзіме уверенно болып келдім. Негізі ол жағдайдан бері шатаспасам 4-5 айдың жүзі өтті. 5 айда кез келген адам бір-бірін көрмесе, ол жағдай естеріне түспесе, демде ұмытып, кез келген нәрсені сөзбен де шешуге болады. Иә, Жанна ханым, Альмира ханым, оны түсініп отырмын. Просто неге мен бұл сұрақты қойдым? Как будто андай, бұл кісілер Инстаграмда ма, бір WhatsApp-та ма, бір сөйлесіп жүрген адамдар сияқты да, кәдімгі бірден мнениелері өзгеріп кетті, кәдімгі бір-бірімен жылы сөйлеп отырмын. Енді былай деп айтайық саған, ораза айы ғой, Рамазан айы деп жатамыз, мына жерде ауыз берік кісілер бар дегендей, өзім ұстамасам да, бірақ өтірік сөзге көп жоқпын негізінде. Енді бір екі жасты қосу мақсатында өтірік айтсам жарасатын шығар. Шындығымды айта салайын. Сөйлесіп жүрмін де қойсаң. Сөйлескен жоқпыз. Өйткені бұл кісі шатаспасам мені блокқа тығып тастаған. Шынымен де екеуіңіз бір күдікті көрініп отырсыздар да, енді қатысушылардың көзіне қайдам, көрермендердің көзіне қайдам, менің де көзіме сондай бір екеуіңіз бір жымиып, бір-бірлеріңізге қарап, айтайын ба, иә, сол сұрақ қоясың ба дегендей бір ойланып, бір-бірлеріңізге жақсы күліп қарап отырсыздар. Енді ол да мүмкін ғой, енді бәрі уақыт еншісінде, уақыт көрсетеді. Сөйлесіп жүрді ма осы күнге дейін? Альмира ханым, қойып кете салайыншы. Бота айтып отырсыз ғой сіз, жан жақты қалаларда боламын деп, есте қазір ер жігіт жалғастырамын десе, сізге аптасына 2-3 рет келу керек болады ол жерге. Уақытты қалай болады? Қиын емес қой, ұшып келіп, ұшып келіп жүре беремін. Альмира ханым, енді ұшып үйренген адам ғой, ұшып жүре беремін. Альмира ханым, дәл осы кезде қатысушылар сияқты менің ойым, жеке өзімнің ойым екіге бөлініп отыр да. Алдында Нурка ер жігіт пен Ақботаны татуластырғысы келген кезде Нурка Бота келмеген болатын. Жаңа кездесуге ше. Егер шынымен ұнатқан болса, сол кезде кездесуге неге келмеді? Бірінші сол ойымда. Қазір екінші ойым сразу айта салайын. Екінші ойым, кезінде Нурка мен ержігіттің арасына іріткі салған кезде негізгі түпкі мақсат осы болған сияқты деген менде екі ой болып отыр. Негізі оны сол кезде анықтадық қой, жаңа анықтап қойдық қой, бағана иә деп айтты қой. Ақбота, шынымен де енді бір әрине қатысушылар кейде күлкім де келеді, енді сен өтірік келдің ба десе, кез келген адам өтірік келсе де иә мен өтірік келгем деп жауап бермейді ғой. Енді жынды адам өзін ешқашан жынды демейді ғой. Сол сияқты Ақбота да өйтіп бар шындығы өзінің ішінде, оны тек қана ашып біле алатын ол ер жігіттің өзі ғана біледі. Жеке кездескен кезде уақыт өте келе деген сияқты. Барынша сенейік, қолдайық, өйткені бұл қосылайық, қосылып кетсе тіпті жақсы болады. Үйленіп кетсе тіпті қуанамыз деген сияқты ғой. Ер жігіт, сізге сұрақ. Сырласу бөлмесіне барып, ары қарай таныстықты жалғастырасыз ба? Әлде? Жоқ, сырласу дегенде былай ғой, Альмира ханым. Негізі бөтен адам емес, былай таныспыз да. Қазір сырласуға барып отырсақ, сосын мына жақтан 86 дауыс шығады ертесі күні. Бұлар сырласуға не үшін барды, бір-бірін танитын болса деген сияқты ғой. Жанаспай қалады да кішкене қарап тұрсаң. Тағы күдік кетеді деген сияқты. Бір-бірімізді былай негізі танимыз, енді сырласуға барудың жөні жоқ деп ойлаймын негізі. Жалпы таныстық жалғаса ма?
Бул суроого жооп бермес бурун мен эки суроо койсом болот мо? Эки суроо, үч суроо коюңуз, жакшы? Э? Арине. Жалпы энди соңгу кездерде жобада энди билмейбиз го, накты бир себебин билмей жоголуп кетти бул киши энди. Расын айтканда, эфирден. Дурус го? Ая. Э? Жа Асылбектин да суроо бар. Бир таныстык болгон сыякты нерселерди бир пабликтерден көрдүм да мен просто сондай нерселер болду мо? Ондай нерселер болгон жок. Мен он Instagram жүйөсүндө айткан болатын өзүм ден саулугума байланыштуу деп. Ден саулугуна. Ал энди шынайы келип отурум деп отсуң го? Расы менде унатасың ба? Я унатам. Сен жөн неагып күлүп айтып отсуң го? Мен сен көзүңө карай албай отур го, содан ак. Ойлочу да, сен мисалга да мен натасына мисалан че там мен натасын ба сен приятный эмес го, андай бир түрлүү болосуң го. Жок, мен калай бар солай сурап коюп отурмун. Эртеңки күнү мен андай нерсе кажет эмес да, просто бүтүп андай мен калай деп айтсам жанагындай негизи ойнай сагам деген сыяктуу нерсе болуп кете ме деген али да күдүк болуп тур да, менде содон кийин сурап отурмун. Расы менде унатасың ба деп отурмун. Эр жигит кызык кыйнама. Убакыт өтө келе сен унатып келди ма, алде башка көзбен көздөгөн максаты менен келди ма, аны убакытка салып билесиң. Баарлыгы өзүң колуңда го, энди жасың 20-да эмес, 18-де эмес, 30-га таяп калган эр азаматсың. Осы күнгө дейин канча таныстык өттү, психолог болдуң го, былайынча айткан кезде. Бир караган кезде адамдын жүзүнөн не себеп болуп айтып тур, неге булай карап тур дегенди билетин эр азаматсың. Сол себепти убакытты созбай жай гана таныстык жалгаса ма, жокпа сону айтып, кешкисин кездесе алмасаң немесе эртең кездесип, бир чай үстүндө сурап, одан ары карай жалгастырсаң. Карсы эмесмин Диана ханым деп Альмира ханым ренжимеңиз. Карсы эмессин. Жакшы анда Акбота сизди куттуктайбыз. Жакшы келдиңиз. Сенимиңиз эн чыкты. Жакшы бир кездешип күтөбүз.